Сәлем, достар! Видео басталмастан бұрын осы Беко Киллер дегенге жазайық. Іздесеңіздер, бірінші болып шығады. Бұл өте күшті канал. Міне, аватарда күшті Майнкрафт, Рафт түсіреді. Майнкрафт төртінші бөлімге түсірген жаңа, жақында келген ютубер. Почти бір апта бұрын ашқан. Міне, ал Майнкрафт бірінші бөлім, ауыл тауып алдық дейді. Міне, тез дамитын адам. Қарасаңыздар, Мерей деген қарындасы бар. Сонымен бірге Майнкрафт ойнап, мықты дамып кеткен. Қараңыздар, енді мына жақта енді әшейін ауылдан кетіп, өзіме үй салды. Короче, менің үйім крипер жарып кетті. Майнкрафт төртінші бөлім дегенде түсіреді. Енді бірінші бөлім Рафт түсірген, өте қызық Рафт, дамыған Рафтта ол. Және де осы каналға подписаться кетейік. Мен подписаться еттім. Және де колокольчикті басайық. Ал біз видеомызды бастаймыз. Тоқта, достым. Ал енді бұл екінші пиар. Видео бастамастан бұрын видео тағы да бір пиар істеймін. Енді осы Нурик Про деген каналға подписаться кетейік. Иә, өте күшті канал, мықты канал. Клаш Нус, Клаш ойнайды, міне, Клаш оф Кланстың взлом ойнайды, төбелес, Майнкрафттан төбелеседі. Еще мынау Энергия Джой ойнаймыз дейді. Осындай қызықты ойындар түсіреді. Міне, Контур ойнау, Контурдан, достар, Минимейті взлом дейді. Минимейттің взломы да бар. Мықты канал. Сондықтан аватары да, несі де, шапкасы да мықты. Короче, осыған енді подписаться етіп, мына жақта жан подписчик, 19 подписчик деп тұр ше, соның жанында колокольчикті басып тастайық. «Вы подписаны» деп тұр. Мен де подписаться еткенмін. Және де сіздер де подписаться етуді ұмытпаңыздар. Ал біз үшінші пиарға кеттік. Және де бұл үшінші пиар Нури Плей деген. Міне, қараңдар, аватар мықты. Мен подписаться етемін оған. Міне, колокольчикті басамыз. Және де не, сәндеуі де мықты. Қараңдар, Майнкрафт Бедварс, керемет Бедварс, өте күшті сәндейді. Топовый Бедвар, бека, короче, осы мықты мықты сәндейді, достар. Неге осыған подписаться етіп кетпейміз? 19 ақ подписчик қой, достар. Подписаться етіп, қолдап кетейік осы керемет досымызды, қазақ ютуберіміз. Осы каналға ерінбей подписаться етіп кетейік. Енді бір 50, 30 ба подписчик жинап тастайық, достар. Иә, 30 ба, 50 ма подписчик жинап тастайық. Осы видео өте керемет. Осы видеолардың бәрі қызықты. Осыған қалай да подписаться етіп кетейік. Күшті канал емес пе? Сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Қазақхан. Өте көп уақыт видео шықпағандарыңызды кешірім, видео шықпағанын кешірім сұраймын. Және де мен бір апта, шамамен, иә, бір апта бұрын видео түсірдім, сұрақ жауап рубрикасы деген. Соған сұрақтарын жазып кетіңіздер деп. Соған енді сұрақтарын жазыпты адамдар. Енді бірінші сұрақ, енді бастайық. Енді, короче, мен осы видеода сұрақ жауапқа түсейін деген едім. Енді бір апта өткен екен почти, иә, бір апта бұрын түсірілді ол, иә. Короче, енді осыны түсейін деп жатырмын. Ал енді бірінші сұрақ: қай мектепте тұрасың? Мен мектепте тұрасың, жынысым, мен мектепте тұрмаймын, мен үйде тұрамын. Енді қай мектепте оқисың деген шығар. Мен номері 93-ші Абылайхан атындағы жалпы орта мектебінде оқимын. Екінші сұрақ: қай мектепте, сыныпта, қай сыныпта оқисың? Мен ба? Алтыншы класс, 6 б да оқимын. Және де жасың қаншада дейді. Үшінші сұрақ: жасың қаншада? Менің жасым 11-де, енді жақында 12-ге толатын боламын. Сол кезде туған күніме орай үш видео саламын или төрт видео саламын, по идее да, төрт видео саламын. Ал енді мен жан досың бар ма дейді. Менің, иә, жан досым бар. Барлығында жан дос бар деп ойлаймын. Енді достарым, достар, комментарий жазып кетіңіздер, жан достарыңыз болса, аттарын. Короче, жан досым менің бар. Аты, менде жан дос көп енді. Короче, жан досым бар, иә. Аты кім дейді. Жан досымның аты не десем болады, қайсысын айтсам болады, қайсысын айтсам болады? Мен Сағыныш салайын әлде Ерлан десем болады? Менде екі жан дос бар. Жан досым бар. Сағыныш десеңші. Сағыныш менің жан досым. Ал енді басың сіге ма? Не деген сұрақтар мыналар, достар? Нормально сұрақ қойсаңдаршы. Ал енді жетінші сұрақ: қайда тұрасың? Мен Шымкент қаласындағы, жоқ, Түркістан облысындағы Ақсукент ауылында тұрамын, иә, достар. Короче, осы сұрақ жауап осы-ақ. Және де сіздер сұрақ жауапты тағы да осы видеоның астына жазып кетейік сұрақтарыңызды, тағы да түсіретін боламын сіздермен бір. Короче, осы тағы да түсіретін боламын. Және де, достар, Free Fire мен жақында түсіремін. Енді Рафты да түсіруім мүмкін. Енді жақында Рафты түсіріп, атымды енді қателерін өзгерт, атымды да өзгертіп, короче, атымды да өзгертіп, аватар, шапкамды, бәрін өзгертіп істейтін боламын. Және де сіздер видео бастамастан бұрынғы үш каналды көрдіңіздер ғой, иә, үш каналды. Осы үш каналға, достар, подписаться етіп кетейікші, достар, ұмытпаңдар. Достар, сау бол. Және де менің каналыма да подписаться етіп, лайк басып, қоңыраушаны басуды ұмытпа. Сау бол.